Шығыс Қазақстан облысындағы Алғабас ауылының құрылысшылары 3 айдан бері жалақыларын ала алмай жүр. Шағын елді мекенде осыдан 3 жыл бұрын жаңа мектеп салына бастаған. Мердігер нысанның құрылысын жарты жолдан бітірмей тастаған. Істі межесіне жеткізу үшін құрылысқа ауыл тұрғындары тартылған. Олар келісілген жұмыстың бәрін істесе де, уәделескен еңбекақылары әлі қолдарына тимепті. Бұл мектеп осыдан 2 жыл бұрын пайдалануға берілуі тиіс еді, бірақ тендерді ұтып алған фирма өз міндеттемесін дұрыс орындамады. Қазіргі таңда құрылыс жұмыстарының тек 70% ғана біткен. Ауыл үшін маңызы зор нысанды салуға атсалысқан жергілікті тұрғындар өздеріне тиесілі нәпақадан қағылып отыр. Жолдасым осы мектепте жұмыс істеген, өзімнің 5 балам бар. Міне, содан бері ақшасын ала алмай жүр. Суықта істеді. Суықта, 40 градус аязда жер қазған оңай ма? Жер қазып істеді балалар үшін. Алғабас ауылынан мектеп құрылысына 40 адам қатысқан. Олардың тең жартысы сылақшы болып жұмыс істеген қыз-келіншектер. Маған сеніңіздер дегесін, енді қазақ байлыққа салынып, қазақшылыққа салынып, шын айтса, біз сол кісіге не сендік. Жергілікті билік өкілдері ауыл тұрғындарының жанайқайын түсініп отыр. Ауыл әкімі мәселенің мән-жайын аудан басшылығы мен прокуратураға да айтыпты. Аудан әкімімен, прокурормен бірге сол кісіні, енді қазір мораторий ғой, бізге тексеруге болмайды. Бірақ ана жиналысқа шақырып, оған бәрін айтып, енді 1 июльге дейін бәрін кісілермен расчет жасап берем деп отыр, аудио беріп отыр. Ауыл әкімі құрылыс фирмасы жергілікті тұрғындарға 3 миллион теңге берешек екенін айтты. Ал учаске бастығының айтуы бойынша төленбеген жалақының жалпы сомасы 1 миллион 800 мың теңгеден аспайды. Қарыз көлемі қанша болса да, құрылыс фирмасының оны қалай төлейтіні бұлыңғырлау. Ақша таусылған баяғыда. Біткен жоқ бұл мектептің ақшасы. Қазір құрылыс алаңында өзбек ағайындар жүр, сыртқа абаттандыру жұмысын істеп жатқан көрінеді. Ауыл тұрғындары мектеп құрылысы аяқталса, 3 айлық еңбек ақымызды мүлде алмай қаламыз ба деп алаңдап отыр. Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Ерлан Күдербаев, Ұлттық арна, Шығыс Қазақстан.